тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар мінез деген нәрселермен озады. Білімді адам қою қараңғы түнде қолына шырақ ұстаған кісі сияқты. Өмірдің өткелдерінен ол оңай өтеді, әрі өзгелерге жол бастайды. Алла Тағаланың адамзат баласына Құранда айтқан ең алғашқы сөзі «оқы» деген сөз болған. Сенің қиялыңдағы кәсіпкер, ұшқыш пен спортшы, ақын мен палуан бәрі осы партада отырған. Бұл тақтада әкімдер мен министрлер сабақ айтқан. Бұл қабырғаның ішінде әлем чемпиондары шығарма жазған. Бұл орында отырып, ел басқарған азаматтар да Абайдың өлеңін жатқа оқыған. Даналар, Алла бізге екі құлақ бір ауыз берді. Азырақ сөйлеп, көп тыңдау үшін деген екен. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Кім біліміздеу жолына шықса, Алла Тағала оның жәннатқа баратын жолын жеңілдетеді. Әрі періштелер оның аяғының астына қанаттарын төсейді. Және аспан мен жердің арасындағы барлық жаратылыс, тіпті теңіздің ішіндегі балықтарға дейін ол үшін Алладан жарылқау тілейді деген. Сол үшін балаларын білім алуға шығарып салып жатқан аналарымыз: «Балам, аяғыңды абайлап бас, періштелердің қанатын сындырып алма» дейтін болған. Білім сені күзетеді, ал дүние мүлікті сен күзетесің. Білім жұмсаумен көбейет, ал мал-мүлік жұмсаумен азаят. Бәріміз бақытты болғымыз келеді. Ал бақыттың белгісі білім деген Махмуд Қашқари бабамыз. Иә, білім алу инемен құдық қазғандай қиын. Бірақ оның нәтижесі бал жегендей тәтті болады. Сенің әр үйренген білімің өз өміріңнің бір кірпіші. Сенің болашақта кім болатыныңның іргетасы да дәл осы жерде қаланады. Тарихта аты қалатын тұлға боласың ба? Жоқ әлде жаман жолда боласың ба? Ол сенің өзіңе байланысты. Біліктінің орны төр, білім ердің дәулеті.